Гүлназ, сәлем. Қалың қалай? Сәлем, құралай, барлығы жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, рахмет. Біз жазбағалы көп болды екен, сен сапарда болдың ғой, жұмыс бабымен. Иә. Сондықтан енді тағы да жазып кездесіп жатқанымыз күшті. Тыңдармандар, сәлеметсіздер ме? Біз енді бүйтіп жұмыс бабымызбен, біздің графигімізбен апта сайын басқа подкастерлер секілді әзірше шығу мүмкіндігіміз жоқ. Сондықтан мүмкіндігімізше осы волонтерлік жобамызды жалғастырып жатырмыз. Біздің екінші маусымымыз осы үшінші сектордағы жұмыс. Оны қалай істеуге болады, қалай келуге болады, сол туралы айтамыз. Және бүгін бұл саладағы рөлдер мен департаменттер туралы сөз қозғасақ деп шештік. Мгм. Иә, рахмет, құралай. Иә, бүгінгі тақырып менің ойымша ең бір практикалық тақырып сияқты. Себебі менің ойымша мынандай, өскенде кім боласың деген кезде НПО-да жұмыс істеймін деген варианттар мысалы ондай мысалға жоқ сияқты. Менің ойымша әр адам әртүрлі жолмен келетін сияқты өткен эпизодта талқылап кеткендей. Сондықтан мүмкін осы бір бізді кішкене бастап кетуге көмектесетін бір сұрақ қояйын деп едім, құралай саған. Негізі НПО-да жұмыс істеу үшін қандай оқу керек немесе қандай мамандық саласын білу керек па, арнайы білім керек па, негізі НПО-да үкіметтік емес ұйымдарда жұмысты бастау үшін. Рахмет, Гүлназ. Расымен де енді біздің Қазақстанның контексті туралы айтатын болсақ, көбі әртүрлі саладан және әртүрлі университеттегі дипломдармен келетін секілді, бірақ олардың дипломдарында жаңағы үшінші секторда жұмыс істейтін адам, тағы да басқа деген секілді ондай специализация жазылмайды. Менің ойымша, көбінің контексті олар жаңағы өздерінің жеке мотивациясы бойынша, тағы да өміріндегі жағдайлары бойынша келіп жатады, және ода тұрған ештеңке жоқ. Көбіне және біз енді формалды білім университет туралы айтатын болсақ, менің ойымша бакалавриаттағылары ондай жоқ. Көбі жаңағы өзінің специализациясын келді, архитектура болсын, педагогика болсын, қаржы болсын, сөйтіп келіп жұмыс істеп тәжірибемен үйренеді секілді, біріншіден. Екіншіден, мүмкін мастерсқа, магистратураға жаңағы лидершип, social entrepreneurship деген секілді сондайларды оқып жатады, немесе әлеуметтік политика болсын, тағы да басқа енді магистратураларды оқып жатады. Көбіне енді ол шетелде ондай магистратура өте көп, өйткені мысалы батыс елдерінде бұл сектор экономикалық тұрғыдан ауқымды орын алғандықтан, енді білім ордаларда факультет ашып специализациялар жасап жатады магистратурада. Енді Қазақстанда бізде нархозда бар, EMBA, солардың осындай әлеуметтік қорлардың, НПО-лардың, үкіметтік емес ұйымдардың басшыларына деген секілді арналған MBA деген секілді сөйтіп жасалған бар, бірақ ол енді бір сондай формалды орын қазіргі уақытта. Бірақ негізі менің ойымша андай айтады ғой, professional development секілді курстар болады. Ондай курстар менің ойымша өте көп, және қазір ары қарай Гүлназ сен айтып өтетін рөлдер, департаменттер туралы айтқанда, әр сол функционал бойынша негізінде сайттар, неше түрлі курстар бар. Сертификатпен де, сертификатсыз да сол жерде біліміңді нығайтып алу үшін болатын секілді. Немесе формалды тұрғыдан сен жаңағы қаржыға оқып келсең де, коммуникация бойынша оқып келсең де, оның барлығы әлбетте үшінші секторда жұмыс істеу специализациясын түсіне отырып, ол профессионалды біліміңді қолдана аласың деп ойлаймын. Иә, рахмет, құралай. Негізі, менің ойымша басқа мамандықтарда оқып келіп, одан кейін осы үкіметтік емес ұйым әлеміне көбінесе адамдар бір өзінің бір жеке оқиғасы немесе жеке қызығушылығы бойынша осындай бір өз жұмысын бастайтын сияқты. Яғни жаңағыдай экспертизасын қолдануға болады, әрине үкіметтік емес ұйымда. Менің ойымша ол жаңа көбінесе бір тематика бойынша да бөлінуі мүмкін. Мысалға мұғалім болып жүрген кісі білім саласындағы үкіметтік ұйымға жұмыс істей бастайды, немесе денсаулық саласында жүрген кісілер осындай
денсаулық саласындағы үкіметтік емес ұйыммен жұмыс істей бастауы мүмкін. Ә, енді Қазақстанның реалиін толықтай айта алмаймын, бірақ та осы ақш-та жүрген кезде солай байқайтыным солай сияқты. Менің ойымша бізде де ондай бар, жаңағы өзінің сарапшылық секторынан, иә, андай мысалы білім саласында жұмыс істеп ол сенсің ғой негізі. Мысалы, иә, сен ұстаз болдың, сондай білім алдың университетте, мемлекеттік бюджеттік ұйымда жұмыс істедің, мектепте бір барьерларды көрдің, челлендждерді көрдің де өзіңнің көшбасшылығыңды үшінші сектор арқылы ашқың келді. Иә, сен жүйенің ішінде емес, енді жүйеден шығып деген секілді барып істеген. Және менің ойымша басым біздегі адамдар ол өзінің жеке хикаясы, иә, ол салада сарапшылығы болмауы мүмкін, бірақ сол салада проблеманың ішінде дейді ғой, болып, енді сол проблеманы шешу адамға айналғым келеді деп, экспертизаларында жаңағы рөлмен қай департаментте жұмыс істеймін деген дүние оларға содан кейін келетін секілді. Қазір сол рөлдер туралы сөйлесіп көрсек, басты қандай рөл, позициялар, департаменттер бар бұл ұйымдарда? Иә, негізі әр салада сияқты жаңағыдай департаменттер болады осы үкіметтік емес ұйымдарда немесе филантропияда. Негізі филантропия саласындағы да жаңа үкіметтік емес ұйымдарда да бірдей структура сияқты. Коннектедта жұмыс істеген кезде бізде өзімізді департаменттер деп қойып алдық, себебі солай оңайырақ болған сияқты. Кімнің жаңағыдай фронт офистағы жұмысы, және де кімде бак офистің жұмысын атқарып отырады, екеуінің де маңызы өте үлкен. Бірақ енді әрқайсысын айтып кетсек, мүмкін тыңдармандарымызға пайдалы болар. Қай департаменттегі рөлдер сіздерге мысалға сәйкес келетінін ойлану үшін. Ең бірінші, жаңағыдай, менің ойымша, үкіметтік емес ұйымдардың филантропияның жаңағыдай жүрегі ол жаңа программалық рөлдер, жаңа программ стим деп айтып жатамыз. Ол кісілер сол жаңағыдай миссияны жүзеге асырып отыратын жаңағыдай проект менеджерлар, координаторлар, проектті толықтай не үшін не үшін жасалып жатқаны, қандай продукт арқылы, қандай жұмыс арқылы ары қарай іске асыратынын, жаңағыдай бағдарламаны да ішінде жазып отыратын жаңағыдай сол кісілер ол жаңағыдай программалық рөлдерде жұмыс атқарады. Мысалға айтып кететін болсақ, мысалға Connectedте программалық рөлді бізде жаңағыдай цифрлық сауат командасы болды. Ол кісілер жаңағыдай біздің білім саласындағы продукттарды жазып, курстарды өткізіп отыратын, және де жаңағыдай устройстволарды, компьютерлерді балаларға жіберіп отыратын кісілер. Бірақ жаңағыдай менің өзімнің жұмысым жаңағыдай программ менеджер ретінде жаңағы екі департаментті уақытында бәрін басынан аяғына дейін жүргізіп отыру болды. Яғни бір программаның уақытылы дұрыс жаңағыдай заявканы бергеннен бастап заявканы жапқанға дейін жүргізіп отыратын кісілерді біз программа офицерлер деп атаймыз. Үкіметтік емес жағынан қарасақ. Ал филантропия жағынан қарасақ, программ офицер, кейде грант офицерлер деп айтып жатады. Ол кісілердің негізгі жұмысы ол арғы жақтағы жаңағы үкіметтік емес ұйымдардағы партнерлармен бірге қарым-қатынасты жүргізетін, олардың заявкасын оқу, олардың отчеттарын оқу, олармен бірге жаңағыдай қиыншылықтарды немесе қалай көмектесуге болатынын талқылайтын кісіні программ офицер немесе грант офицер деп филантропия тұсынан біз айтамыз. Сол үшін бағыт беретін, қысқаша айтқан кезде бағыт беретін, жаңағыдай миссияны
жүргізіп отыратын осындай роль. Менің қазіргі ролім осы программа офицер деп аталады филантропия жағынан. Негізі мен осы жұмысқа келген кезде мен айтқаным, жаңағыдай менің питчім былай селс жағынан айтатын болсақ, мен айтқаным, мен өзім арғы жақта болғанмын, үкіметтік емес ұйым жақта. Сол үшін мен түсінемін қалай жаңағыдай программный офицерлермен жұмыс істеу керек екендігін, және де жаңағыдай үкіметтік жаңағыдай лидерлердің қандай қиындықтары болатын, олармен қалай дұрыс жұмыс істеу керек екендігін білемін деген себеппен мен өз өзімді солай көрсете алдым. Себебі шынында да кейде егер арғы жақта сізде жаңағыдай тәжірибе болмаса, кейбір программный офицерлер болуы мүмкін. Осы сіз жаңағыдай заявкада осылай жаздыңыз, тура солай результаттар болу керек деген сияқты сондай талаптар қою мүмкін. Бірақ неде on the ground, былай негізі қауымдастықпен жұмыс істеген кезде тура солай заявкада қалай жазылды басында тура солай жеткізу ол өте қиын болуы мүмкін. Сол үшін негізі менің ойымша өте маңызды осындай рөлдердің бірі, қызықты. Екінші, негізі грант офицер деп басқа да жұмыспен айналысатын кейде филантропия жағынан ол админ жұмыстарын ғана жасайтын адамдарды айтады. Жаңағы грантовый заявкаға подписьқа қол қойға жіберу деген сияқты уақытылы барлығы ақшаны алды ма, заявкалар жіберілді ма деген сияқты жұмыстарды жасайтын кісілерді айтады грантовый специалист немесе грантовый офицер деп. Мен ондай жұмысты істей алмайтын сияқтымын, шынымды айтсам, себебі ол прям админ операциондық жұмыс. Менің ішім пісіп кететін еді ондай жұмыс жасасам. Сол үшін өзіңіз туралы сізге не маңызды соны білу дұрыс сияқты. Және келесін айта кетейін, одан кейін Құралай сен бөлісерсің. Өте маңызды менің ойымша және қиын жұмыстардың бірі MEL мониторинг, бағалау және оқыту, monitoring, evaluation and learning деп айтамыз ағылшынша. Бұл рөл өте маңызды, себебі үкіметтік емес ұйымдарды бастаған кезде енді көбінесе біз өзіміздің жаңағыдай бір проблеманы көреміз, жұмысты бастап кетеміз, бірақ кейін айта бастаған кезде қандай результаттар бұл адамдарға қалай ықпал етті деген кезде көбінесе осындай проект бастаған адамдарда жауап жоқ, себебі олар басынан бастап жаңағыда бейслайнды өлшемеген, одан кейін біраз уақыттан кейін мысалы қанша баланы оқытты, ол балаларға қалай әсер етті мысалы деген сияқты сіздің ықпалыңызды қалай шынында да дәлелдей аласыз деген сияқты сұрақтарды көбінесе жас жаңағыдай жаңа құрылған үкіметтік емес ұйымдар соны жаңағыдай өлшеуді ұмытып кететін сияқты. Сол үшін менің ойымша бұл өте маңызды департаменттердің бірі, өте маңызды салалардың бірі, бірақ өте қиын салалар. Менің ойымша өте осылардың арасындағы қиын салалардың бірі. Неге? Себебі әлеуметтік емес салада ықпалды өлшеу өте қиын. Мысалға бір балаға сіздің программаңыздан басқа ондаған жүздеген басқа нәрселерде әсер етіп отырады. Сол үшін шынында да не әсер еткенін қалай өлшейтініңізді оның бәрін ойланып, шынында да объективті түрде ойланып, сондай бір структура, системаны құра алатын адам табу менің ойымша өте қиын. Және құралдарды табу өте қиын. Бірақ мүмкін, бірақ та бұл андай өте комплекс жұмыс сияқты менің ойымша. Құралай ары қарай жалғастырсын. Рахмет, Гүлназ. Мен жаңағы басындағы сен айттың ғой, грант менеджер деген филантропия жағына қарайтын болсақ, расымен жаңағы ресурс беруші, сол үшінші секторды қолдаушы жағынан қарайтын болсақ, тағы да
әртүрлі позицияларды қысқаша қосып өткен жөн секілді. Жаңағы енді бізде кейде корпоративті фондтар болады, немесе өз корпорациялардың ішінде де осы өздері жұмыс істеп жатқан өңірлеріне көмектесу мақсаттар болады. Оларға ол бірінші мезетте міндет, көп заңнама бойынша. Екіншіден, олардың өздерінің жаңағы салық жағынан преференциялары болады. Және үшіншіден, кейде олар енді пиар мақсатында да оны қолданады, және үлкен корпорация ретінде, жауапкершілігі ретінде. Сондықтан сондай кез келген өзіміз көріп отырған ұйымдар, ол Қазақстандағы компаниялар болсын, Қазақстанда болмаса да, транснационалды компаниялар болса да, олардың ішінде де мысалы ESG немесе CSR дейді, Corporate Social Responsibility, жаңағы корпоративті әлеуметтік жауапкершілік, сондай офицерлер болады. Олар өздері көмектесетін үшінші сектордағы үкіметтік емес ұйымдармен жұмыс істейді, жаңағы грант береді, олармен талқылайды, жаңағы комплайнс, контракт жақтарына да жауап беруі мүмкін. Сондай да рөлдер болады, бірақ бұл жерде де көбіне көріп шықтым, үшінші секторда жұмыс істейтін адамдар сөйтіп жаңағы бизнес секторына өтіп жатады, және сол позицияларға келіп жатады. Кейде ол позицияларды бүйтіп айтады, әлеуметтік инвестиция бойынша кеңесші деген секілді, сондай да бар. Бірақ менің ойымша жұмысы жаңағы Гүлназдың қазіргі істеп жатқан жұмысына өте ұқсас, бірақ Гүлназ қорда жұмыс істейді, ал ол адамдар жаңағы бизнестің ішінде жұмыс істейтін болады. Және осы Гүлназ айтқандай, Мерл туралы айтқандай, және мониторинг, evaluation, research, learning, бұл жерде менің ойымша бұл позиция расымен де өте қиын интеллектуалды тұрғыдан, және бұл жерде тура формалды білім керек. Өйткені формалды білім болмаса өте қиын. Бұл жерде прям жаңағы зерттеу методологиялардың әртүрлісін біліп, бұл контекст, бұл жобаға қайсысы келеді, оны біліп, жаңағы программ командамен қатты жұмыс істейтін, ол прям маман болу керек. Оқу болған жөн. Курстар бар. Негізі Мерл бойынша Курсерада да көп жерде бар, ақысыз. Бірақ қастарыңызға басында осында енгізгін келеді, қорда істеп көргін келеді десе де, сондай формалды білімі бар супервайзермен бірге жұмыс істеуді мен ұсынар едім. Өйткені бұл жерде расымен де методология барлығы енді бар да, бұл кәсіби салада. Мысалы сен координатор немесе project менеджер, жаңағы жоба координаторы, жоба менеджерінен бастайтын болсаң, андай өзің істеп қателесіп үйреніп алуға болады, Ал бұл жерде жаңағы формалды білім енді база керек. Келесі менің ойымша айтуға болатын осыған қоса салайын деген едім. Негізі неге мен осы кейде бір көңілім тоймайды осы Мел бойынша жұмыс істейтін жаңағыда коллегаларды немесе кісілерді көрген кезде. Себебі бір жаңағыдай формалды түрде сен айтып кеткендей бір policy жағынан реформаларды қалай құру, жаңа программаларды қалай құру, олардың ықпалы жағынан бір формалды білімі болмағандықтан дұрыс бір өлшем беретін құралды ұсына алмайтын сияқты. Сондықтан мен кішкене көңілім тоймайды көбінесе. Себебі мысалға статистика жағынан, мысалы математика, статистика жағынан білім болу керек сияқты. Себебі статистикадағы жаңа бэкграунд, ол жаңағыда полисиді қалай құру керек екендігін, жан жақта қандай variables дейді ғой, енді әртүрлі ықпал ететін нәрселер бар екендігін өзінің жаңағыдай системасында ұқпайтын сияқты мен көрген кейбір структуралар. Сондықтан сол үшін менің прям өзім жасай алам ба, ала алмаймын ба, мен толық айта алмаймын, бірақ та мен бір күшті Мел специалистін табу өте қиын жұмыстардың бірі сияқты. Ол рас, және бұл департамент бұндай, бұл сіздердің қорларыңызда, ұйымдарыңызда жеке бір адам болып жұмыс істеу үшін расымен сіздердің қорларыңызда үлкен ақша болу керек. Бізде мысалы Қазақстандағы ұйымдардың мен тіпті қазір тура мына ұйымда мынандай Мерл специалист маман жұмыс істейді қазір деп, тіпті ондай департамент деп айтпай қойыншы, ондай бар деп айта алмаймын. Оны өзіне енді роскош дейді ғой, үйтіп алатын ақшасы бар, және көбіне
андай грантқа ақша бөледі ғой, оның ішінде соған ақша қоюға мүмкіндігі жоқ көбіне, иә, және өлшем жасауға. Оны программ команда өзі істесін дейді. Сол программ команда өзі бірдеңке жинасын, бір сандар жинасын. Соны көбіне және мониторинг оценка ол не болып кетеді, жай ғана сандық көрсеткіштер жинау, және ол импакт емес, жай тренингқа қанша адам қатысты деген сондай сандар бүйтіп басымен әйтеуір считать овец дейді ғой, сол секілді санайды да, соны көрсетеді мониторинг және бағалау ретінде. А ол негізінде мониторинг бағалау емес те. Мен оның алдындағы жұмыс, мен Merrill бойынша бірнеше жобаларда жұмыс істегенмін, бірақ мен өзім толыққанда Merrill специалист емеспін, бірақ бұл негізінде жалғыз адам жасайтын дүние емес, сондықтан команда секілді құрылады көбіне. Енді негізі жақсы жұмыс істеу үшін мен сондай командаларда жұмыс істеп көргем, және ақырғы мен жұмыс орнымда жаңағы Development and Research деген департаментте жұмыс істегем. Және бізде командада сондай прям ғылыми зерттеуші біздің супервайзеріміз болды, және ол кісі концепт, методология, дизайнға жауап беретін. Өйткені ары қарай тағы да көп команда мүшелері керек, жаңағы сол ақпаратты жинайтын адамдар, иә, поледа. Өйткені мысалы филд трипті ана кісі жасай алмайды ғой әрдайым, иә. Сондай негізі оның ішінде кішкентай тағы да көп функциялары көп негізінде сол Merrill'дің ішінде үлкен команда. Енді коммуникацияға өтсек, негізі енді расымен коммуникация ол кез келген ұйымдарда бар ғой, бизнес болсын, кез келген жерде жаңағы бұл жерде сыртқы коммуникацияда, ішкі коммуникацияны жүргізетін мамандар. Біз жерде енді жаңағы контент мейкинг да бар, SMM да бар, жаңағы әлеуметтік желілерді жүргізу, офлайн бір іс-шара жасап, өзіңнің бүкіл стейкхолдерларыңа әртүрлі ақпаратты жеткізу. Бұл жерде енді расымен де ұқсас функционал мен позициялар басқа жердегідей, бірақ менің ойымша біріншіден тіл сезімталдығы және ақпаратты жеткізу жағынан спецификаны түсіну керек секілді. Бұл жерде жұмыс істейтін адамдар бұл жақта енді пиар туралы да айтуға болады, иә, ол да барлығы расымен де керек ұйымдарға, және коммуникейшн мамандары, пиар мамандары жұмыс істей алады үшінші сектор ұйымдарына келіп, бірақ жаңағы специфика тіл сезімталдығын білгені жөн. Сондай компетенциялар қосылса, олар енді өзінің жұмысын тек классикалық технологиясын біледі ғой, керемет. Және екіншіден менің ойымша бұл жерде тек қана танымдық мақсат емес қой, иә, бізді білсін, ол да дұрыс. Өйткені ол ары қарай фандрайзингқа да көмектеседі, мүмкін бенефициарларға бір ақпаратты жеткізуге көмектеседі, жаңа серіктестер табуға көмектеседі, тағы да басқа. Бірақ одан да бөлек бұл позицияда жұмыс істейтін адамдарға мүмкін андай жақсы көмектесетін бір компетенциялардың бірі ол адвокация жасай алу. Бірақ ол әлбетте сіздердің программ мақсаттарыңызға байланысты. Егер сіздердің программ мақсаттарыңыздың ішіне бір адвокация мақсаттары кірсе, мысалы бір парадигманы қоғамда өзгерту, я мысалы андай жаңағы секс education бұл норма, үйде айтып бастаңыздар деген месседжді отбасыларға әкелу немесе мектептерге әкелу болатын болса, сіздерде адвокациялық медиа жоспар құра алу компетенциясы болу керек. Бұл біраз басқа компетенция, ол коммуникация арқылы, әртүрлі коммуникация арқылы бірдеңкені өзгерту, заңды өзгерту, парадигманы өзгерту, бір тақырыпты үстіге көтере алу, бір нормаларды бұзу, табуларды бұзу деген секілді. Бұл да бір басқа бір өте қызықты компетенция, және бұл неде жұмыс істейтін адамдар, осындай позицияда жұмыс істейтін адамдар, менің ойымша осы екі жақты біліп келгені жақсы. Өйткені кейде бұл расымен де болған коммуникация, пиарға университетте оқыған, бизнесте жұмыс істеп келеді, содан үшінші секторға келіп тұрады жұмысқа, бірақ классикалық тұрған тіпті SMM барлығын солай жүргізе береді де, ол андай дұрыс болмайды. Келгеннен кейін және біраз курс алып, немесе программ командамен көбірек сөйлесіп, нығайтып алған жөн секілді өздеріңіздің жаңағы кәсібиліктеріңізді. Иә, Құралай, рахмет осыны айтып кеткен үшін. Коммуникация менің ойымша біздің боль дей ма, көбінесе дұрыс жасалмайтын коммуникацияны көретін сияқтымыз, жақсы жасалатын коммуникациядан қарағанда. Бірақ сен айтып кеткендей, олардың бір техникалары, құралдары болады, негізі жаңағыдай оқыған кісілердіңкі, иә. Бірақ менің ойымша осы үкіметтік емес саладағы коммуникация, жаңағы бизнес саладағы коммуникациясынан өте үлкен айырмашылығы бар. Сондықтан осыны жаңа маманның білуі дұрыс
сияқты. Егер ондай бір формалды түрде білім болмаса да, жаңағыдай сезімталдық болу керек сияқты осындай әлеуметтік салада жұмыс істегендіктен. Ә, бірақ кейде менің сен айтып отқан кезде ойланғаным, ол жаңа коммуникация маманына ғана байланысты емес, сол ам, команданың культурасымен жаңа жетекшіге көп нәрсе байланысты сияқты. Егер жетекші ол кез келген құралды пайдаланып біздің жаңағыдай инициативаға назар аударайық дейтін болса, онда жаңа коммуникация маманы әртүрлі құралдарды пайдалануы мүмкін. Сол үшін менің ойымша бұл жақта жаңа жетекшінің команданың культурасы өте қатты әсер ететін сияқты. Себебі ам, жаңағыдай коммуникация маманы көбінесе жарайды, не айттыңдар маған соны істеймін деуі мүмкін. ә, бірақ сен айтып кеткендей жаңағыда маған қатты өте ұнады сен айтқаның. Ол жаңа программа командасымен, мэл командасымен, жетекшімен барлығымен бір дұрыс қарым қатынаста болып, жаңағыдай осы проектті қалай дұрыс көрсетсек екен, бенефициарларымыздың жаңағыдай артықшылығын қалай көрсетсек екен, соны жан жақты ойлана алатын адам болу керек сияқты. Мгм. Рахмет, Гүлназ. Мен жаңа сен айтып жатқан кезде есіме тағы бірдеңке түсті. Менің ойымша бұл позицияның тағы да бір басты үлкен бір стратегиялық миссиясы, ол аудармашы миссиясы. Өйткені мысалы сен осы өзіңнің коммуникация стратегияң іске асыру арқылы әртүрлі стейкхолдерлардың тілінде сөйлесе алып, өзің туралы расымен ядро дейді ғой, ақпаратты, өзің жұмысыңды, мән мағыналарыңды, мақсаттарыңды жеткізе алуды әртүрлі тілдерде істей алу керек секілді. Мысалы, егер сендердің стейкхолдерларың бірі потенциал серіктес тағы да бірдеңке, ол бизнес болса, бизнестің өз тілі бар, соларға жеткізе алу, түсіндіріп, олар айтады кейде сендер розовый понисыңдар, түсініп четко цифрмен сөйлей алмайсыңдар деп айтады. Солармен солай, мысалы, мына пост соларға арналған, немесе мына видео соларға арналған, мына офлайн іс-шара соларға арналған, солай істейміз. Немесе жаңағы мемлекеттік органдарға қалай айту керек, широкая аудитория дейді, оларға бұл ақпаратты қалай жеткізу керек деген секілді. Немесе біздің жазылушыларымыздың ортасында біздің бенефициарлар бар, онда бұл ақпаратты қалай жеткізу керек, соны түсініп, менің экранның ар жағында немесе офлайн іс-шараның ар жағында мен кім үшін жазып отырмын, және сол тілді таңдай алу, аудармашы рөлі де маңызды секілді. Екіншіден, біз жерде айтқым келгені, бұл да өкінішке орай тура Мэрил еще хуже состояниесі бұл секторда, бірақ коммуникация мамандарында да бұл рөл тоже остаточный принцип дейді ғой, ол да бар. Гранттарда көбіне сен SMM деп сондай саланың несіне ақша салмайсың, көбіне сен проектный менеджерға ақша қоясың зарплата ретінде, ал бұны тоже қоя алмайсың. Сондықтан жаңағы SMM, даже пост жазу деген остаточный жұмыс болып қалады да, бірақ бұл стратегиялық тұрғыдан тұрақтылық, ұйымның тұрақтылығы, жаңағы скейлинг, масштабқа үлкен әсер ететін дүние негізінде бұл жұмыс. Бірақ өкінішке орай көбіне үшінші секторда ақша да болмай жатады. Расымен де бұл позицияға ақша көп бөлінбейді. Енді келгілеріңіз келсе, мен де шынайымен айтып өткім келеді, көбіне волонтерлік позицияға алып жатады. Көбіне тұрақты жалақыны проект менеджерға беруге тырысады, жоба басынан аяғына дейін тиянақты жасалсын деп. Бірақ жаңағы Инстаграм жүргізіліп жатыр ма, жоқ па, оны кейде проект менеджер өзі істеп кетеді, өз жобасы туралы өзі жазып, өзі сол постты нетіп, солай да болады. Енді бұл жерде сол реалиді айту керек секілді. Қаншалықты бұл позиция тұрақты ұйымда, Б жалақысы жағда, және Мэрилдің жағдай одан да мүшкіл, ол көбінде тіптен болмайды да, көбіне 90%-да оны жаңағы проект менеджер жасайды. Оны енді ол Мэрил деп жасамайды, тура олай айтылса, жаңағы сандық көрсеткіштерді санайды, өкінішке орай. Барлығы жаман деп ойлап қалмаңыздар, бірақ шынында өкінішке орай осындай жағдай сияқты. Мен тағы да қосқым келгені, осы коннектедті жұмыс істеген кезде басқа позициялардан қарағанда шынында да осы коммуникацияны жүргізетін кісіні табу өте қиын, және ұстап қалу өте қиын. Себебі ол кісілер көбінесе қалай айтсам болады, more versatile,
мысалға бүгін білім туралы айтса, ертең мысалға жаңағыдай сен айтқандай жаңағыдай аудармашы рөлін атқарады дедің ғой, сол сияқты ертең мүмкін денсаулық саласына кетуі мүмкін, тағы да басқа нәрсені айта алуы мүмкін. Сондықтан ам, мүмкіндіктер былай ауысып кету мүмкіндіктері көбірек. Сондықтан егер сіздер командаларыңызда жақсы коммуникация маман тапсаңыздар, ол кісіні жаңағыдай инвестиция жасап ұстап қалуларыңызға шақырамын. Себебі ол шынында да өте маңызды, сіздің проектіңіз туралы дұрыстап айта білу. Ол да жаңағыдай жаңа ресурстарды алып келуге өте көмектеседі. Сондықтан иә, осындай біз жаңағыдай қатты қызу, маған ұнап жатыр, қатты қызу талқылау болып жатыр, себебі екеуміз де осы әр этаптан өткенбіз. Жаңағыдай адамдар іздеу, өзіміз ар жағында болу деген сияқты, сол үшін шынында да өзіміздің тәжірибемізден айтып отырмыз. Иә, Гүлназ, қазір енді неге өтсек, фандрайзингке өтсек. Фандрайзинг, серіктестік құру, фандрайзинг жағынан қандай позициялары бар, кімге көбіне бұл ауыртпашылық түседі, осы позицияның ерекшеліктері туралы айтып өтсек. Фандрайзинг менің ойымша үкіметтік емес ұйымдарда өте өте маңызды, жаңағыдай мүмкін бірінші орындағы маңыздылығы бар позициялардың бірі. Жаңағыдай иерархия жағынан айтып отырған жоқпын, бірақ негізі жаңағыдай ресурстарды алып келетін кісі болмаса, ресурстар болмаса, проект қандай күшті продуктыңыз болмаса да, оны ары қарай жалғастыру осы ресурсты алып келетін адамға байланысты. Негізі шынында айтатын болсақ, менің ойымша Қазақстанда да басқа жерде де фандрайзингпен айналысатын ол жобаның жетекшісі. Себебі ол кісі жаңағыдай жобаның келбеті деп айтып жатады, көбінесе контакттары болып жатады. Негізі ол күшті жақсы стратегия деп айта алмаймын, себебі менің ойымша жаңағыдай бөлек маман болу керек, жаңағыдай гранттарды мониторить етіп, гранттарды әкеліп отыратын, бірақ та көбінесе жаңағыдай шынайы өмірде жеке жаңағы жетекшінің өзінің жақсы контакттары болып жатады, нетворкі болып жатады, сол жағынан әртүрлі мүмкіндіктерді тауып жатады. Бізде қуанышымызға орай коннектедте мысалға Құралай өзің де көмектестің бізге осы фандрайзингпен. Оны жасайтын бір системный адам болған кезде жаңағыдай ресурстарды диверсификация жасау, әртүрлі жақтан қарау, қай жақтан мысалға ресурстарды алып келуге болады деген сияқты, ол дұрысырақ стратегия деп есептеймін. Себебі мысалға бізде менің ойымша коннектедта командамыз өте жақсы мындай нетворгі бар адамдар болды. Себебі жаңа бір адамның нетворкына ғана жаңағыдай қарамай, біз әртүрлі жақтан каналдарды қосып отырдық. Мысалға кімде медиа жағынан адамдар бар, кімде мысалға мынандай фонд туралы, фондпен жұмыс істеген деген сияқты. Бұл менің ойымша фандрайзинг жаңағыдай коммуникация маманына өте ұқсас. Жаңағыдай өзіңіздің жұмысыңыздың маңыздылығын, не істеп жатқаныңызды басқа жаңағыдай фондтарға, донорларға аударып, олардың тілінде беру. Яғни сіз бізге көмектесеңіз, бұл жұмыс жаңа қауымдастыққа қалай болады, пайда болады, сізге қалай пайда болады деген сияқты өте осы қарым-қатынасты сақтай алатын, жүргізе алатын адамдар осы жерде жұмыс істеу керек сияқты. Бұл өте бір қалай айтсам болады, результаты өте күшті болса, өте қызық жұмыс. Жаңа грантты алып келген кезде, бірақ та өте давлениясы көбірек жұмыс. Себебі жаңағыдай гранттардың заявкалар жаңағыдай дедлайн бойынша жұмыс істеу керек,
қанша командаға қанша ақша керек екенін білу керек, алдын ала жаңағыдай планирование жасау керек, иә. Және де осындай, иә, өте күшті бір коммуникация, қарым-қатынас маманы болу керек сияқты. Себебі фандрайзинг ол тек қана гранттар жазу, заявкалар жазу емес, ол адамдармен сөйлесу, қарым-қатынас құру, жаңа программаны дұрыстап түсіну, оны аударып беру деген сияқты жұмыстар осы жаңағыдай рөлге кіреді. Рахмет, Гүлназ, бөліскенің үшін. Мен және айтқым келгені, расымен де бұл рөлді көбіне құрылтайшылар немесе CEO өзіне алады, директорлар, иә, өйткені жаңағы басқа адамдар уайымдамай қаражат үшін, иә, жұмыс істей алу үшін, андай күнкөріс болу үшін сол кісілер көбіне сол ақша іздеумен болады. Және менің ойымша расымен де бұл егер ұйымдарыңызда жеке позиция ретінде бар болса, немесе тіпті сіз және құрылтайшы, директор болып өзіңізге бұл функционалды алатын болсаңыз да, көбіне кейде мынандай нені көремін де, андай өзім осы секторда болғаннан қасындағы әріптестеріме мынаны нетемін де, ой, мен қазір созвонды не етейікші, созвонға шықпай тұратайыншы құралай, өйткені ертең бір гранттың дедлайн екен, отырағап жазып жіберейін. Сөже бұл андай жаңа проактивті емес, реактивті іс-әрекет, иә, бұл позицияда негізінде big picture'ды көре алу, стратегиялық жоспарлауда маңызды, тек қана бір грантқа беру емес, жаңағы диверсификация туралы Гүлназ айтты ғой, расымен де фандрайзинг стратегиясын құра алу, тағы да бұл жерде программа командамен үлкен жұмыс. Мысалы, келесі жылға сіздерде қандай программа жоспарлап жатсыздар, ол үшін қанша ақша керек, дәл осындай бағдарламаға ақшаны біз кімнен сұрай аламыз, иә, бұл бағдарлама кімге қызықты болуы мүмкін, қандай компанияларға, немесе мемлекеттік органдарға да ақша береді, негізі солардан алғымыз келеме, немесе бұл жобаға краудфандинг арқылы жиналамыз ба, немесе қандай гранттарға беруге болады деп тура толыққанды стратегия жазып, сол стратегияның аясындағы жоспармен жұмыс істей алу өте маңызды. Және бұл жерде расымен де Гүлназ айтқандай ұзақ мерзімді қарым-қатынас құра алу компетенциясы маңызды, өйткені бұл салада көбіне андай жаңағы расымен де филантропия жақта жұмыс істейтін бизнес болсын, жеке меценаттар болсын, әлбетте фаундейшндарда мүмкін біраз басқалау шығар, иә, Гүлназ жұмыс істейтінде, бірақ жаңағы именно меценат бизнестен айтатындары, біз үшінші сектормен біраз көңіліміз қалады, қарнымыз ашыды, өйткені бізге бір андай иждивенческий, потребительский отношение, бізге кошелек секілді қарап, тек қана андай ақша керек кезде жазады дейді, қалған кезде бізбен қарым-қатынас мүлдем ұстамайды. Және осы фандрайзинг позициясының негізі маңыздылығы, ол негізі расымен де ол кошелек ретінде қарағандықтан емес, ол адамдар күнкөріспен шаршап жүреді ғой, соң иә, расымен де қазір ақша керек, жазайын, ана контактым бар еді деп, сол кезде әрдайым WhatsApp-қа қарасаң, оказывается, ақша сұрап қана жазады екенсің деген секілді түсінесің, иә, динамиканы енді былай тоқтап қарау мүмкіндігің болса. Ал енді егер жеке адам расымен де позиция болса, оның жұмысы ғой, ол біледі, маған мына мысалы бизнесмен керек, немесе осыларды мен онымен кейбір мен Қазақстанда бар үлкен ұйымдар, оларда фандрайзер деген позиция бар, және ол кісілер өздерінің кейстерін айтқанда, кәне вау дейсің, айтады да, біз мысалы мына бизнеспен андай контракт алу үшін, иә, және ақша алу үшін 1,5 жыл не құрдық дейді, қарым-қатынас. Сон ол кісінің ол күнделікті жұмысы, иә, солардың іс-шарасына бару, хат жазу, тағы да басқа, оның мүмкіндігі бар, сол өзінің узкий позициясы бойынша жұмыс істеу, иә. Соң күшті да, немесе айтады, мен осындай тура стратегия құрдым, краудфандинговый, соның 40 миллион жинай алдым дейді. Мен айтамын, вау, қандай күшті, сенің уақытың бар, мүмкіндігің бар отырып істеуге. Өте қызықты, негізінде креативті де, бірақ сан да маңызды позиция негізінде. Ары қарай Гүлназ, операциялық команда, бэк-офис туралы айтып өтсек. Иә, бэк-офис ол біздің ана жаңағыдай unsung heroes дейді ғой, артынан жұмыс істеп отырып, андай, бірақ ол кісілерсіз жұмыс жүрмей қалуы мүмкін. Сол үшін өте былай арқа сүйенетін, иә, арқа сүйеніш рөлдер деп айтуға болады. Ол менің ойымша иә, жаңағы структураны жақсы көретін, жаңағыдай систематикалық түрде ойлана алатын адамдарға жақсы келетін жұмыс сияқты. Өте маңызды. Себебі
система болған кезде жұмыс өте жаңағыдай жақсырақ, дұрысырақ, эффективті түрде жұмыс жүретін сияқты менің ойымша. Себебі егер команданың бәрі қандай система бар екендігін білсе, қандай құралдар бізде бар екенін білсе командада, онда жұмыс істеу кішкене оңайыраққа түседі. Яғни ол жұмысқа жаңағыдай операционный менеджерлер кіреді. Операционный менеджерлердің жұмысы ол неге кіреді мысалға? Стандарттарды жазу бізге, немесе полисилар жазу бізге не болады, не болмайды бізде командада, бізде қандай процедуралар бар деген сияқты. Файлдарды қандай жерде сақтаймыз, қандай құралдарды қолданамыз деген сияқты, сондай бір нақты бір осындай системаны беретін адамдар болуы мүмкін. Егер тағы да енді бұл кішкентай ұйымдарда мүмкін жаңағыдай программалық офицерлердің жұмысы болып кетуі мүмкін, бірақ үлкенірек ұйымдарда жаңағыдай operational officer, ops team деп айтып жатамыз, сондайлар болады. Және де мысалы chief operating officerлардың жұмысы ол сол жаңағыдай структураны құру командамен, және бүкіл ары қарай жаңа программа болсын, mail болсын, коммуникация болсын, солардың жұмысын жақсарту, ыңғайландыру деген сияқты. Кейде менің ойымша көбінесе андай бағаланбай қалуы мүмкін бұл кісілердің жұмысы, себебі түсініксіз, не істеп жатқандары маңызды ма, маңызды емес па деген сияқты қарым қатынас болуы мүмкін. Бірақ та шынымды айтсам, бұл менің ойымша өте маңызды жұмыстардың бірі. Себебі сіздер админ нәрселерді уайымдамай, жаңағыда программаның миссияға көңіл бөлуге көмектесетін команда, адамдар, мамандар осыған кіреді. Оның ішіне тағы да біз бухгалтерияны кіргіземіз, HR, жаңағыдай human resources кіргіземіз. Және де осылай мысалы жаңа жұмыс бастаған кезде енді ақш-тың жаңағыдай реалін айтып жатыр мен, бірақ та жаңағыдай онбординг жасап, сізге компьютеріңіз бар ма жоқ па, қандай құралдарды пайдалануға болады, IT командасы, сондай командалардың барлығы жаңағы бэк-офисқа, операциялық командаға кіреді. Өте маңызды сала. Егер мысалға сізге енді темпераментіңіз бойынша, характеріңіз бойынша мысалы басқа адамдармен мысалы фандрейзинг өте қарым қатынаста болуды талап етеді. Программалық жұмыс ол коммуникация жұмысы, басқа адамдармен қарым қатынаста болуды талап ететін жұмыс. Егер көбінесе артта болып, жаңағыдай арқа сүйеніш рөлдері сіздерге қызықты болса, темпераментіңіз бойынша немесе негізі структураны жақсы көретін адам болсаңыз, осы рөлдерді қарастырсаңыздар болады деп ойлаймын. Өте маңызды рөлдер. Рас, сол өйткені мысалы дедлайн, бүкіл жоспар, нагрузка көбейіп кеткен жоқ па, бізге тағы қандай процесстер жетіспейді, процесстерді орнына қою, тіпті бухгалтерияның өзі жаңағы бүкіл нелерді өткізу, жаңағы отчеттарды, ешқандай штраф алмау, налоговыйдан деген секілді, оның барлығы юристпен жұмыс, оның барлығы негізінен шарттар, қағаз барлығы қажет қой. Оның барлығын ұстап отыратын адам, тіпті жаңағы аудит өткізу керек мысалы, сол нәрселерді істеу маңызды. Өкінішке орай қайтадан оған жеке позиция ретінде ақша бөле алмағандықтан кейде үкіметтік емес ұйымдарда ол жаңағы директор орындайды бұл рөлді. Көбіне өзі жеке бухгалтер болады, көбіне бухгалтерға енді ақша бөлуге тырысады. Менің ойымша бухгалтер болып сіз расымен де үшінші секторға келгіңіз келсе, әлбетте 90% жұмыс дәл сондай, жай ТО-да болсын, ИП-дағы жұмыс секілді, бірақ өзінің жеке басқа отчет түрлері бар, өткізу керек, және салық бойынша ерекшеліктер, салық төленбейді деген секілді, сондай ерекшелігі бар. Бірақ енді бухгалтерлар точно керек ұйымдарға. Өйткені мен өзімнің әріптестерімнен естіп жатам, әртүрлі штраф сондай алып қалып жатады. Андай отчет тапсырмағандықтан андай вовремя дейді ғой, сондай проблемалар болып жатады, мен көремін, өкінішке орай. Енді Құралай, біз көбінесе осы қандай рөлдердің бар екендігін талқылап кеткен сияқтымыз. Егер біз бір нәрсені жіберіп алсақ, бізге айтыңыздар, оны да талқылаймыз. Бірақ та енді менің ойымша осы салада
даму сұрағы менің ойымша көбінесе сұрақ болып жатады, иә. Осы туралы айта кетсек, қалай мысалы басқа салалардан, корпоративті салалардан қарағанда бұл жақта даму қалай, қандай негізі жолдар бар, вертикальды түрде дамуға бола ма, горизонталды түрге дамуға бола ма, жаңағыдай айтқандай, мысалы коммуникация специалисті әртүрлі салаларда әртүрлі тематикада жұмыс істеуі мүмкін, иә. Ал оған қарағанда мысалы программный специалистер менің ойымша кішкене өз саласында эксперт болу керек сияқты. Осы даму туралы айтып кетсек. Менің ойымша бұл жерде де адам өзінің темпераментіне, мәнсәбіне назар аудару керек секілді, иә. Өскенде кім болғың келеді дейді ғой. Егер сіздерде бір андай авторлық позиция, көшбасшылық ұрып тұрса, иә, сондайды бір бренд кипингті жақсы көрсеңіз, иә, бір миссион андай сондай көзқарастарыңыз көп болатын болса, сіздерде мүмкін андай вертикал өсу, иә, болуы мүмкін. Мысалы, сіз өзіңізге қызықты тақырып бойынша үшінші сектордағы ұйымдарда жұмыс істей аласыз, иә. Ары қарай соның ішінде вертикал өсуге болады, иә. Басында project менеджер боласыз, одан кейін программ, портфель, жоба портфельдерін ұстайсыз, одан кейін жаңағы андай CEO-ға дейін өсуіңізге болады, немесе ол ұйымнан шығып өзіңіздің ұйымыңызды ашып фаундер бола аласыз деген секілді, иә. Фаундер болып сөйтіп енді структурада қалғыларыңыз келсе, енді ары қарай сөйтіп фаундер болып, одан андай зейнетке жақын, зейнетке демей ақ қояйын, енді тура тәжірибеңіз көп болып, дәл осы тақырыпта андай неңіз көбейгеннен кейін мүмкін андай board of trustees дейді, поп совет, попечительский совет, сондайларға, басқа ұйымдардың, жас ұйымдардың жаңағы сондай бордына кіріп, бірнеше бордтың мүшесі болып жатады, иә, сондай бір кеңесшісі секілді, сондай да болып жатады. Ол бір сондай вертикал өсу деп айтуға болады. Ал горизонталда менің ойымша екі бағыт бар. Біріншісі ол функционал бойынша, жаңағы мүмкін сіз осы үшінші сектордағы мықты коммуникатор болғыңыз келеді. Онда осы функционалдың әртүрлі егжей-тегжей ерекшеліктерін біліп, бұл жерде де менің ойымша сондай мықты маман бола аласыз да. Мысалы, коммуникейшн немесе фандрайзинг бойынша, иә, бүкіл технологияларын, қыр-сырын біліп, өзіңіздің ұйымыңызды мықты хай левелға жеткізіп, кейс ретінде ала аласыз өзіңізге, және басқа ұйымдарға сол кейстеріңізбен бара аласыз. Бірнеше әртүрлі саладағы үкіметтік емес ұйымда жұмыс істесеңіз, мысалы фандрайзер болып, иә, мысалы андай медицина саласындағы үкіметтік емес ұйым, иә, немесе жаңағы білім саласында сондай әртүрлі кейсіңіз болса, менің ойымша ары қарай өсу, бұл жердегі горизонтал өсу ғой. Бірақ сол горизонталдың ішіндегі вертикал болатын болса, сіз фандрайзер консультанты бола алып, өзіңізге бірнеше ұйым портфелін ұстай аласыз, иә. Мысалы, мына ұйымға фандрайзинг стратегиясын қойып бересіз, екінші, үшінші ұйымға деген сондай консультант бола аласыз. Сол кезде сіздің жаңағы чек дейді ғой, средний чегіңіз жоғарырақ болуы мүмкін. Бұл жерде тек қана онда өзіңіздің мықты функционалыңызды қолданасыз да, ол жерде біраз погружениен тақырыпқа жасайсыз, чтобы тақырып спецификасын түсіну үшін, бірақ қатты нырять не надо функционал бойынша. Ал екінші бағыт, ол жаңағы Гүлназ айтқандай, расымен де бір тақырып бойынша программ мықты бола бастау, мысалы, мүмкінсіздік инклюзия, немесе жаңағы Гүлназ мысалы көбіне digital equity тақырыбына, иә, үңіледі, мысалы, немесе білім саласындағы бір тақырып, тағы да басқа деген секілді. Ондай болатын болса, бұл жерде сіздің потенциалыңыз ол мықты мықты жаңағы программалар жазалу, жобалар жасау, оны іске асыру, және бұл салада бір эксперт ретінде позиция болып, болашақта тоже бұл тақырып бойынша мемлекетке кеңесші болуға болады. Көбіне менің ойымша осындай потенциалды көремде. Мысалы, сіздер сол профильді министрлікке кеңесші бола аласыздар, немесе халықаралық ұйымдарға сол тақырып бойынша консультант бола аласыздар. Сондай бұл енді тағы да горизонтал өсудің бір түрі секілді. Саған қалай көрінеді, Гүлназ? Иә, мен келсем, көбінесе менің ойымша жаңағыдай енді тағы да қалай айтсам болады, қазақстандық реалий мен международный реалий кішкене әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, жаңағы мэрил специалисті ретінде бастасаңыз, одан кейін ары қарай өсіп, жаңағыдай сол департаментті басқаратын кісі болсаңыз болады. Мысалы, егер координатор ретінде бастасаңыз, жаңағыдай
программ офицерге дейін өсіп, ары қарай жаңағыдай программ директорға дейін өсіп, көбінесе ары қарай егер мүмкіндік болып жатса жаңағыдай экзекутив директор ретінде жұмыс істеуге өтіп жатады. Менің бір айтып кететін үкіметтік саласы болғандықтан коммерциялық саладан қарағанда кішкене бұл уақыт жағынан өте баяу жүретін процесс. Мысалға егер коммерциялық салада жұмыс істесеңіз көбінесе білуіңіз мүмкін бір жылдан кейін мысалы мен мынаған өсемін, одан кейін мынаған өсемін, мынаған өсемін деген сияқты. Үкіметтік емес ұйымда позициялар өте баяу қозғалады. Және жаңағыдай ашық орындар өте сирек кездесіп отырады. Мысалға менің өзімнің қазіргі жағдайымды айтып кететін болсам, мысалы мен қазір associate program officer, келесі program officerға дейін өсуім үшін ол жақта мысалы бізде қазір program officer бар, немесе ол кісінің кеткенін күтуім керек, немесе басқа ұйымға ауысуым керек. Және жаңағыдай бір жылдан кейін, 2 жылдан кейін осындай нақты жаңағыдай гарантированно ол сіздерге айтылмайды. Көреміз, енді бюджет қалай болады, команданың жағдай қалай болады деген сияқты. Сол үшін соғанда андай соны да біліп жүру керек сияқты. Себебі жаңағы коммерциялық ұйымдағыдай бір андай straight forward емес. Мысалы коммерциялық ұйымда білесің, мысалы 100 продажа жасасам осындай бонус аламын, одан кейін осындай жасасам одан кейін промоушн аламын деген сияқты. Үкіметтік емес ұйымның кішкене реалии басқаша сияқты. Мен бұл жерде тағы да қазақстандық контекстті айтып өткім келеді. Расымен де мүмкін сіз келгенде мысалы мен кейбір достарым бар, олар енді шаршап үкіметтік емес ұйымнан қазір расымен де орталық Азияда да әлемде де ситуация сондай да, бұл секторда қазір ақша қатты азайды, сондықтан сокращение көп болып жатыр, андай жұмыс орындары аздауда, соның кейбіреуі бернаут болып енді күйіп, енді бәрінен қаржылық тұрақтылық қажет қой адамға, енді нан мен праноед емеспіз деген секілді, праноед болмағандықтан, және бізде Қазақстанда күн аз, праноед бола алмайсың деп па. Содан кейін андай корпоративті секторға өтіп жатыр да, соны айтады, сен келген кезде саған прям андай professional development journey көрсетеді дейді. Сіз қазір осындай позицияға келдіңіз, сізбен бірге өсу жоспарыңызды құрайық, қайда өскіңіз келеді, ол үшін не істеу керек деген секілді сенің бір андай наставнигің болып, саған барлығын көрсетеді, иә, қалай горизонталды, вертикалды өсу жоспары, және таңдайсың, сонымен жүресің, соны андай кварталда бір рет коучинг сессияға барып, ұйымның ішінде өзіңнің басшыңмен сол туралы сөйлесесің деген секілді. Сіздер мысалы үкіметтік емес ұйымға жұмысқа келсеңіздер, скорее всего ондай диалог болмауы мүмкін, өйткені ол кісілерде ондай процесс жоқ. Жаңа Гүлназ айтқандай, operational немесе сіздің бастығыңыз ондай процесс құрмауы мүмкін, соны көруіңіз мүмкін. Және корпоративті сектордан келген адамдарға ол шок және бір хаос секілді, бірақ ол жаңағы мүмкіндіктің аздығынан, және ол адамның бэкграунды, ол оны оқып келіп сол позиция, ол просто даже ондай процесстің бар екенін білмеуі мүмкін, ол үкіметтік емес ұйымның басшысы. Өйткені ол кісі узкая экспертизасымен келіп отыр онда, мысалы Гүлназ секілді, немесе ол жаңағы жеке историясымен келіп отыр. Ол бірінші момент. Және екінші момент, негізінде Гүлназ айтып жатыр ғой, өсу медленно болуы мүмкін деп, Қазақстанда наоборот өсу тезді, бірақ ол позицияның өсу дегенде қазір түсіндіремін, жаңағы ол позицияның аты бар да, заты жоқ дейді. Біздікілер күледі, ой, бұл қордың президенті деген аты ғана, негізінде қол жуып та кетесің, бәрін істейсің, зарплата сол андай директордың зарплатасы емес, зарплатаң жоқ, бұл аты ғана директор. Және расымен де салада ақша аз болғаннан кейін адамдар тез кетеді де, тез кетіп қалады. Особенно жоғары позицияда әлбетте директор, фаундерлар тез кетпейді, өйткені олар жанып тұр да, оларға бір андай чувство долга, айтады, мен қалай мына тастап кетемін, менен кейін кім қалады. Олар ақша бар болса да жоқ болса да сол ұйымды тартып жүреді. Бірақ ортасында да не бар ғой, senior leadership team дейді ғой, департамент басты, солар тез кетіп қалып жатады дейді. Өйткені олар мысалы burnout, ақша онша төленбейді, бірақ жұмыс жоғарғы
компетенциялар талап етеді, бірақ олар уже өскеннен кейін оларды халықаралық ұйымдар немесе корпоративті сектор өзіне алып кетеді. Сондықтан жаңағы астыдағы адамдар тез өсіп кетеді де айтады кейде, мен мына позицияға вообще келмейді дейді, не компетенцияларым не өздерін сенімсіз. Сондай қазір жағдай өте көп болып жатыр, тез өсіп кетеді дейді, өйткені адамдар кеткеннен. Сондықтан андай кәсібилігі жетіспейтін адамдарды өсіруге не деуші еді, вынуждены жаңағы кімдер, басшылар сондай бар. Өйткені мен мысалы Астанадағы тіпті кейбір ұйымдармен жүрдім, мен айтады, филиал басшысы болып кеттім дейді, хотя мен 2 ай бұрын ғана координатор болып келгенмін. Сондай кейстер өте көп, өйткені никому адамдар кетіп қалды. Андай гранттың ақшасы бітті, некого ставить, содан кейін енді қалған сенсің, сол үшін сен бастық боласың дейді. Ал негізі басқарып жатқан бір командасы жоқ. Сондай енді реалий бар, андай вынужденный рост дей ма, хаотичный рост деуге болады ма, білмедім, бұл феноменді қалай атауға болады, бірақ ол өкінішке орай осы экономикалық тұрғыдан сондай салдары бар өсу бойынша. Өте қызық феномен сияқты. Иә, рахмет Құралай бөліскеніңе. Менің ойымша, мүмкін осы кішірек ұйымдарда болатын шығар, мүмкін ақш-та осындай жағдайлар. Бірақ жаңағыдай менің организациямның байқағаным өте баяу. Өте баяу. Мен мысалы, менде осы жылы промоушн болды, мен ойлаймын, мен 2 жылдан кейін бірақ беретін шығар олар промоушнды деген сияқты берсе, сондай андай. Ол бірақ сенің андай жаңағыдай жұмысыңның көрсеткіші емес, тек қана сол жаңағы организацияның мүмкіндіктері сияқты. Құралай, онда мүмкін ары қарай біз былай қорытындылай келетін болсақ, мысалға НПО-дағы жаңағы мансапты негізі жоспарлау мүмкін бе? Осылай жаңа біздің айтқанымыз да қорытындылай келсек, және де осы салаға келгісі келетін адамдарға, мысалға енді Қазақстанда әртүрлі жағдайлар түрлермен келіп жатамыз, бірақ мысалы біз коннектедта біз кәдімгі заявка жасап адамдарды тауып жаттық. Сол кезде мысалға резюмеге не қосу керек? Жаңағыдай сіздің атыңызды байқалу үшін. Менің ойымша, негізінде тіпті 3-ші сектордағы жұмысқа алатын басшыларға да менің ойымша рекомендация CV-ді көрген кезде ол адамның кейстеріне назар аударған жөн секілді. Өйткені ойбай, ананы істей аламын, мынаны істей аламын, тау көтеремін деп жазу өте оңай. Қазір ChatGPT, Claude бар, Gemini бар, бәрін жазып береді. Бірақ ең қазіргі уақытта менің ойымша мықты CV ол кейстер. Сен шынымен де волонтерлік позицияда болсын, немесе ақылы жұмыста болсын, қандай кейстерді шештің және не істей алдың, қандай нәтижеге бұрынғы жұмыс істеген орындарыңа жете алдың. Тіпті студент болып келсеңіздер де қорықпаңыздар, және студенттік кездеріңізде студенттік клубтарда немесе волонтерлік аясында тура қандай жоба жасай алдыңыздар, және сол жобада қандай функционал атқардыңыздар, сол функционал арқасында қандай сандық және сапалық нәтижелер жеткізілді. Соны көрсету керек секілді. Ол по факту, сен оған Gemini жазып бере алмайсың, және тура сенімді мықты CV болу үшін әр сол кейстің астына нөмірді тастаған күшті. Мысалы, осы кейс бойынша, мысалы, мына адаммен бірге жұмыс істедім, осы адам менің менторым болды, басшым болды, сол кісіден сұрай аласыз. Өтірік емес екен, соны сіз басшы ретінде расымен де бәріне звондамасаңыз да рұқсат алып, жаңағы CV-ді ана адам екінші жаққа көрсетуге мен рекомендация беремін деп. Ана кісі қоңырау шалып, расымен де істедім, осындай істедім, 1-2 минут фидбэк бере салыңызшы деп, уақыттарыңыз болса, бұл идеальный мирда істеген жақсы секілді. Бірақ өзіңіз расымен де мәнсап бойынша өскіңіз келсе, өзіңізді мықты специалист ретінде көрсеткіңіз келсе, менің ойымша, қазір AI бар уақытта ол әдемі CV-ді бәріне жазып береді, жоқтан бар жасап. Бірақ по факту ол сіздің расымен жұмыс істеген орындарыңызбен тәжірибеңіз, және мынаны ғана істедім емес, сол жұмыс істеген арасында қандай нәтижеге дәл сіз жеткізе алдыңыз, соны жазған дұрыс деп ойлаймын. Мен өзім соны сұраймын, сразу бірден, мен әшейін мындайым, сондайым дегенде, окей, бұны хотя бы бір кейсте қалай қолдандыңыз және қандай нәтиже әкелді деп
сұраймын, тіпті фандрайзинг анау десе, қай ұйымда қандай стратегия жаздыңыз және ол қанша ақша келді деген секілді, сол менің ойымша маңызды. Соны көрсете алсаңыздар және өзіңіздің CV-іңізді сөйтіп жинай бастасаңыздар, мен үшін ол мықты CV. Иә, негізі күшті айттың. AI жоқтан барды. Жоқтан барғы тірі. Шынында да өте қиын сияқты менің ойымша қазір ненің шын өтірік екенін айырып алу. Сол үшін иә, менің ойымша жаңағыдай примерлер, жаңағыдай үлгілер болса, ол жаңа портфолиоңыз көрсете алсаңыз өте жақсы. Және мен үшін не маңызды болды, мысалға CV-ді көргеннен бөлек адамдарда шынында да осы жаңағыдай мәселені түсіне ма, не үшін осы жаңағыдай үкіметтік емес ұйымдарда жұмыс істегісі келетінін түсіну мен үшін өте маңызды болды. Себебі бізде осындай жағдай болды, кейде мысалға мықты специалист деп ойлаймыз, бірақ та жаңағыдай бізбен бірге жұмыс істеуге ұзақ уақытта коммитмент бере алмайтын кісілер де болды. Ал шынында да үйренгісі келіп, осы сала қызықты болған біздің маманымыз бізбен бірге өте ұзақ уақыт жұмыс істеп, жаңағыдай өте үлкен ықпал алып келді біздің жұмысымызға. Бірақ басында мүмкін өте көп нәрсе білген жоқ, жаңағыдай цифрлық сауаттылық жөнінде. Сол үшін иә, сол жағынан да бір миссияның сәйкестілігі сол да маңызды сияқты. Өте қиын оны түсіну CV арқылы, бірақ та иә, менің ойымша жаңағыдай компанияның организацияның культурасына келе ма келмейді ма, сонда байқау керек сияқты. Ал жаңағыдай мансап құру жайында не ойлайсың, Құралай? Мүмкін ба сонымен қорытындылай келсек болады сияқты. Біріншіден мен қысқа жауабым иә, мүмкін, бірақ қазіргі уақытта ол сіздің жеке жауапкершілігіңіз. Егер сіз осы салада тіпті қазіргі уақытта фаундер, директор болып тұрсаңыз да, әр адамның өз мәнсабы бар ғой, ол мәнсаптарыңыз орындалу үшін сіздер кешке отырып немесе сенбі жексенбі күні отырып тура өзіңізге мен кім болғым келеді, қалай өскім келеді және бұл нүктеге қашан жеткім келеді деген сұрақтарға жауап беріп, сол Б нүктесіне деген жоспарларыңызды құрып, күнделікті андай тіршіліктің аясында сол жұмысқа, сол нүктеге жеткізуге көмектесетін күнделікті бір қадам болсын кішкентай қадамдар жасап отыру маңызды деп ойлаймын. Ол жаңағы тіпті курстарды өту, оқу, кешке уақыт қойып жұмыстан тыс, иә, курсерадан болсын, жаңағы ақысыз нәрселер көп қой, бір мақала оқып қою бойынша, тіпті жеке позиционирование бойынша да, иә, мысалы аптасына бір рет болсын сол инстаграмда сол туралы пост жазып қою, иә, видимость, мен осы жаққа қарай жатырмын деген секілді, иә, сол өте маңызды деп ойлаймын. Ол сіздің жеке жауапкершілігіңіз. Расымен де секторда ақша аз, ол мәнсап дегеннің қасында параллель қаржы жағы. иә, енді біз мәнсабымыз өскеннен кейін немізде зарплатамыз немесе сағатымыздың құны өскенін қалаймыз ғой. Оны өсіру үшін өздеріңіз күнделікті инвестиция жасау керексіздер өздеріңіздің дамуыңызға, оны әлемге айтуға. Және жыламаған балаға емшек жоқ дейді, сіздер әлемге оны осындай жаққа өсіп жатырмын, осындай пікірім бар, осындай экспертизам бар, оны көрсетпесеңіздер, оны расымен де CV қазіргі уақытта ол әлеуметтік желі болып жатыр, иә. Если вам комфортно, негізі кәсіби парақша жүргізуге мен ұсынамын. Және сол салада нетворкты дамытуға да ұсынамын, иә, кішкентай болса жаңағы шараларға барып, иә, оны да сөйтіп өздеріңіз енді күймейтіндей, бірақ күн сайын, апта сайын, ай сайын өзімнің мәнсабыма жетуге қандай үлес қосамын деп жеке жауапкершілік ретіңізде алыңыз деп айтатын едім. Өйткені ұйымдардың расымен де сіздің басшылықтарыңыздың қазір мүмкіндігі, энергиясы болмауы мүмкін онымен айналысуға, немесе компетенциясы жетіспеуі мүмкін. Сондықтан оны өз мойындарыңызға алыңыздар дер едім. Иә, толықтай келісемін. Иә, негізінде өзіңіздің жаңағыдай позицияңызға байланысты сияқты, қалай өзіңізді көрсете аласыз, қандай экспертизаңызды ары қарай қалай дамыта аласыз, соған байланысты жаңағыдай вертикалды түрде де, горизонталды түрде де өсу, немесе жаңағыдай екі жағынан да өсу
мүмкін. Бірақ көбінесе жаңағыдай құрал айтты ғой, жаңағыдай корпоративный салада сізге қолыңыздан ұстап осы планды берсе, бұл жақта көбінесе өзіңізге байланысты болатын сияқты. Қалай өсе алатыныңыз, немесе қандай позицияда, қалай эксперт ретінде өзіңізді көрсете алатыныңыз. Сондықтан иә, менің ойымша осымен біз аяқтасақ болатын сияқты. Өте қызықты эпизод болды өзім үшін осыны талқылау, себебі м, жаңағыдай ненің организацияның ішінде болмағанша тоқтай осы әр позицияның нюанстарын түсіну қиынырақ сияқты. Сол үшін мүмкін осы салаға кіремін немесе дамимын деген адамдарға мүмкін түсініксіз болуы мүмкін. Сол үшін осы эпизод пайдалы болды деген үміттеміз. Бізге тыңдап сұрақтарыңызды қалдырсаңыздар, біз өте қуанышты боламыз. Иә, рахмет Гүлназ осындай не деуші еді, дискуссия үшін. Өйткені расымен де менің ойымша әрдайым осы подкасттағы тақырыптарды талқылай отырып, өзіңде бір деп сол ой басында жатыр екен ғой деп ойлайсың, немесе сен бір пікір айттың, рас солай екен ғой деген секілді бір күшті андай. Бұл да біздің мәнсапқа негізінде өзіңнің бір үлесін қосатын күшті интеллектуалды дискуссия. Сол үшін саған рахмет айтамын, маған сөйтіп то, что ты являешься для меня вкладом. Және де менің ойымша тіпті біз осындай паблик подкаст жасап жатқанымыз бұл толыққанды біздің волонтерлік жұмыс, және жұмыстан тыс жасайтын дүниеміз. Алайда негізі біздің де бұдан бенефиттарымыз бар екенін жасырмау керек деп ойлаймын. Және біздің мансабымызға бұл үлес, мысалы біз осы үшінші сектор туралы айта отырып, пікірімізді көрсете отырып, секторға өзінің месседжімде біздің сарапшылығымыз бар, және біз өзіміз осындай авторлық продукт жасауға дайынбыз деп бұны осылай күнделікті андай мүмкіндігімізше жазып не тұрып, әлбетте сіздерге пайдалы деген үміттемін. Және негізінде бұл бізге де пайдалы, бұл біздің портфолиомызға кейс негізінде. Иә, және бір-бірімізбен сөйлесіп осылай білімімізді арттыруға мүмкіндік. Иә, ол рас. Рахмет Гүлназ, маған да қатты ұнады осы диалог. Сау болыңыздар, бізді әртүрлі платформаларда тыңдап, таратуларыңызды сұраймыз. Кімге пайдалы болады деп ойласаңыздар, таратып репост жасауды сұраймыз. Рахмет. Рахмет, жақсы болыңыздар. Сау болыңыздар.